долы желмен жағаласып дауылда, дүр сілкініп алатын бір жауында, орман емес, тоғай емес бір ағаш. Бір ғана ағаш болатұғын ауылда, туған жердің тұзды сортаң шымында, тамыр жайған жұмбақ еді шынында. Сол ауылдың саяқ шыққан жылқысы саясында тұрушы еді шыбында. Көшкен кезде келсе де алып көшкісі, есе алмапты көк саян ешкісі. Бірақ жасыл бұтағына ағаштың өш болатын бүкіл ауыл ешкісі. Жылда қурап, жылда қайта көктейді, сол ағаштың көрмегені жоқ дейді. Сиыр біткен, қайтқан кезде өрісте, бұрылып кеп бір секілге етпейді. Дұрысығар, бозсар менің сөзімді, есіме алсам қилы-қилы кезімді, түрлі адам, түрлі мінез көрсеткен, сол ағашқа ұқсатамын өзімді. Қадыр мырза әлі ана тілің арың бол, ұятың боп тірлікте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Туған тілім тірегім, саған жырда ән жазам, қадір тұтып жүргенім, өз тілімді мәңгі алам. Мұқағали Мақатай, үш бақытым, ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойының алтын келің, ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбат бірақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімдес тілім дедің, кей-кейде дүниеде түңілсем де, қасиетті тіліме түңілмедім. Сейфуллин ана тілім ардағым, сүм маржан қазынам, тілім бара қазағым, ұзын барым жазылам. Туған тілім бақытым, туған тілім турағым, берер сенің шұқытым, менің мәңгі